Қайырлы кеш көрермен, тікелей эфирде Астана Таймс, студияда мен Әсем Лесбек, сурда аудармада Айсұлу Баяндиенқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Атырауда мектептің төбесінен су кетіп, оқушылар қашықтан оқуға көшті, бірақ оған ата-аналар қарсы. Білім бөлімі басшысы не дейді? Толығырақ мен Базаргүл Нәдірқызы баяндаймын. Көліктерді тіркеуге қатысты шу басылар емес. Ішкі істер министрлігі мәселені қалай шешпек? Мен Мерекәлі Асқар, тараптар тыңдадым. Елімізде 30 мыңнан астам адам Паркинсон ауруына шалдыққан. Әлемде көп тараған дертпен ауыратындардың дені егде жастағы азаматтар. Әлі күнге дейін дауасы табылмаған кесел туралы мен Аружан Задабек айтам. Орталық сайлау комиссиясы парламент құрамына кіруге ниетті 7 партияның бюллетендегі реттілік нөмірін жеребе арқылы таңдады. Бірінші аманат партиясы, одан кейін Ауыл Республика, Қазақстан Халық партиясы, Байтақ партиясы, Ақжол және Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы орналасты. Айта кетейік, бюллетенге барлығына қарсы бағаны да енгізілген, бұл тәртіп мәслихат депутаттарын сайлауда да қолданылатын болады деп орталық сайлау комиссиясының төрағасы. Бұл тәртіп пропорционалдық жүйе бойынша сайланатын облыстық, республикалық маңызы бар қалалар мен Астананың мәслихаттарының депутаттарын сайлауда тиісті өңір бойынша саяси партиялардың тіркелген партиялық тізімдерін ескере отырып, аумақтық сайлау комиссияларының сайлау бюллетендерінің мәтіндерін бекіту кезінде пайдаланылатын болады. Сонымен қатар, орталық сайлау комиссиясы бір мандатты округтер бойынша парламент мәжілісі мен мәслихаттарға кандидаттарды ұсыну науқанын қорытындады. Мәжіліс сайлауына мажориаттар бір мандатты сайлау округтері бойынша 609 кандидат ұсынылған. Оның 525-сі өзін-өзі ұсынған, ал қалған 84-і қоғамдық бірлестіктер мен саяси партиялар атынан ұсынылған. Аманат партиясының республикалық сайлауалды штабы өз жұмысын бастады. Алғашқы кездесу Түркістанда өтті. Онда рухани құндылықтар мәселесі мен ұлттық мәдениетті дәріптеу барысы сөз болды. Республикалық сайлауалды штаб басшысы Ерлан Қошанов халықпен бірге атты сайлауалды бағдарламаны таныстырды. Ол әр облыстың қаланың демографиялық, әлеуметтік және экономикалық ерекшелігін ескере отырып әзірленген. Үлкен саяси дода басталды. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қолға алған реформалардың соның ішінде негізгі саяси институттарды жаңғыртудың ең соңғы сатысы десек те болады. Бұл сайлау енді елді бөлетін емес, елді біріктіретін сайлауға айналса деген біздің тілегіміз бар. Штаб мүшелері Кентау және Сауран аудандарына да барды. Онда жергілікті тұрғындармен кездесіп, өзекті мәселелерді талқылады. Ауыл партиясының сайлауалды штабы өз жұмысын бастады. Саяси бірлестік өкілдері сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары аясында өңірлерді аралауға кірісті. Алғашқы аялдама Жамбыл облысы. Кездесуде партия өзінің сайлауалды бағдарламасын таныстырып, саяси науқанның маңыздылығын түсіндірді. Ал зауыт қызметкерлері өздерін мазалаған сұрақтарға жауап алды. Кандидаттардың бір бөлігі Жамбыл облысының аудандарын аралауды жоспарлап отыр. Оның ішінде Меркі, Рысқұлов және Жуалы ауданы бар. Үгіт-насихат жұмыстарымен айналысып жүрген негізгі топ ертең Алматы қаласының тұрғындарымен кездесу өткізеді. Үгіт-насихат кезінде ауылдықтар еліміздің барлық өңіріне баруды көздеп отыр. Республикалық штабтан бөлек 20 өңірдің барлығында облыстық штабтар жұмыс жасайтын болады. Одан бөлек барлық аудандар мен қалаларда штабтар құрылған. Сонымен бірге 1,5 мыңнан астам біздің осы ауыл партиясының мүшелері штабтардың құрамында жұмыс жасайтын болады. Республика партиясының өкілдері жетісу жұртымен жүздесті. Халықтың пікірін тыңдады. Шараға мыңға жуық адам жиналған. Олармен арада еркін пікір алмасу болды. Өңірдегі өзекті мәселелер талқыланып, оны шешу жолдары қарастырылды. Партиялықтар алдымен Кербұлақ ауданының орталығы Сарыөзекке тоқтады. Тұрғындарды сайлауалды бағдарламамен таныстырды. Жиналғандар да аудандағы білім, денсаулық салаларындағы мәселелерін жеткізді. Ауыл аймақтан халықтың үдере көшуі алаңдатарлық жағдай дейді олар. Партия өкілдері мұнан кейін Талдықорғандағы штабқа тоқтады. Онда өңірдегі өзекті мәселелер талқыланды. Көпшілікпен, халықпен кездестік. Әрине, әрбір кездесуде әртүрлі сұрақтар туындап жатады. Сондықтан бірлесіп халықтың игілігіне, еліміздің өркендеп дамуына осы жастарымыз, ұрпағымыз келешекте жақсы өмір сүруге үлесімізді қосамыз деп сенемін.
Көп балалы және ерекше қамқорлықты қажет ететін бала тәрбиелеп отырған отбасыларды қолдау аясын кеңейту. Бұл Қазақстан Халық партиясының Астанада өткен аналар құрылтайында көтерген мәселесі. Штаб күнтізбелік жоспар бойынша еңбек ұжымдарымен тұрғындармен кездесулер өткізеді деп күтілуде. Алдағы бір ай ішінде ірі қалалар мен аудан және ауылдық жерлерде 3000-ға жуық шара өткізу жоспарланған. Саяси ұйым өз бағдарламасында әлеуметтік салаға басымдық берген. Құжатта алтын құрсақты аналардың мәртебесін нығайту, бала тәрбиесі, тұрғын үй, жаңа жұмыс орындарын құру туралы айтылған. Сондай-ақ медициналық әлеуметтік сараптамалардың жұмысын қайта қарауда назардан тыс қалмады. Жиынға қатысушылар ұсыныстарын ортаға салды. Соған сәйкес тұшымды жауап алып, пікір алмасты. Безусловно, государство уделяет внимание многодетным матерям. Әрине, елімізде көп балалы аналарға көңіл бөлініп келеді. Бұл істі жетілдіре түсуіміз маңызды. Жалпы отбасы қазақ қоғамының асыл құндылығы екенін әрқашан жадымызда ұстауымыз қажет. Бәріміз сол алтын ұядан шықтық. Сондықтан саяси өмірімізде көп балалы аналар басты назарда болуы тиіс. Байтақ жасылдар партиясының республикалық штабында жұмыс қызды. Өткен екі күндегі жұмыстар пысықталып, сайлаушылар тарапынан түсіп жатқан сұрақтар сараланды. Өңірлерде де іс-шаралар кестеге сай жүргізіліп жатыр. Байтақ жасылдар партиясы халықпен кездесу ұйымдастырып, сайлауалды бағдарламасының негізгі бағыттарын түсіндіруді бастап кетті. Қазір аймақтық штабтарға үгіт-насихат материалдары толық жеткізілген. Әр облыста халық санына байланысты 200-ге жуық волонтер жұмысқа тартылды. Саяси құрылым партиялық тізім бойынша мәжіліс сайлауына 18 кандидат ұсынып отыр. Бір мандаттық округ бойынша 3 үміткер бақ сынайды. Ал мәслихаттар сайлауына 176 кандидат тіркелген. Заңға сәйкес өздерінің үгіт-насихат материалдарымен таныстырып жатыр. Халықтар оны жақсы қабылдап жатыр. Біз аралап жүргенде байқағанымыз, осы халықтан осы болайын деп жатқан алдымыздағы тарихи бір сайлау науқанына өте жауапкершілікпен қарап жатқанын байқадық. Сайлау болатынын біліп отыр. Қандай сайлау болатынын біліп отыр. Ақжол партиясының өкілдері сайлауалды бағдарламасымен халықты таныстыруды бастады. Олар еңбек ұжымдарымен жүздесіп пікір алмасуда. Сондай-ақ басқосу Астана су арнасында өтті. Жиында Ақжол партиясының төрағасы сайлау алды бағдарламасын таныстырды. Мекеме қызметкерлері өздерін толғандырған сұрақтарын қойып, тұшымды жауап алды. Сондай-ақ қоғамдағы өзекті мәселелер қозғалып, оларды шешу жолдары талқыланды. Кездесу соңында партияның алдағы жоспары мен сайлау алды тұғырнамасы кеңінен баяндалды. Мұндай кездесулер ерекше маңызды деп санаймыз. Әрине, осында еңбек ұжымдарымен кездесіп, кез келген мекеменің қызметкерлерімен ақылдасып, пікір алмасып келе жатырмыз. Әрине, бұл жерде біз екі мақсатымызды ұстаймыз. Біріншіден, бұл партиямыз жүргізетін жұмысымыз туралы ақпарат беру. Екінші тарапынан, біз мұндай кездесулерді халықтан ақпарат жинау үшін қолданып отырмыз. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының мүшелері Қарағанды өңіріне барды. Саяси ұйым өкілдері жергілікті сайлаушылармен кездесіп, түрлі мәселелерді талқылады. Партия мүшелері көпшілікті сайлау алды бағдарламамен кеңінен таныстырды. Оның әр қайсысы халықтың көкейіндегі мәселе деп санайды. Кездесуге жиналғандар бұл орайда өз ұсыныстарын да жеткізді. Бірқатар мәселені талқылап, пікір алмасты. Олардың арасында жастар мен Қарағанды нан кәсіпорнының еңбеккерлері де бар. Партия мүшелері қойылған әрбір сұрақты мұқият тыңдады. Аталған проблемаларды шешу жолдарын қарастыруға ниетті екенін жеткізді. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясынан мәжіліске 19 кандидат ұсынылып отыр. Кандидаттар шығу керек, келешегіміз үшін, Қазақстанның келешегі үшін, болашағы үшін жұмыс жасау керек. Өзгерісті әкелетін депутаттар керек қой. Мәжіліс пен мәслихаттар сайлауына қатысатын 7 партияның 6-уы әділ сайлау өткізу жөнінде меморандумға қол қойды. Құжатқа қол қоя отырып, партиялар тек қолданыстағы заңнама аясында әрекет етуге, сондай-ақ үгіт-насихат кезеңінде ашық бәсеке жүргізуге уағдаласты. Ал жалпыұлттық социал-демократиялық партия бұл бастаманы қолдамады. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов меморандум елімізде адал бәсекелестікке негізделген жаңа саяси мәдениет қалыптастыру бағытындағы маңызды қадам деді. 19 наурызда мәжіліс пен барлық деңгейдегі мәслихаттардың сайлауы өтеді. Бұл сайлаудың нәтижесінде еліміздегі саяси жүйе толығымен жаңарады. Партиялардың сайлаушылар алдындағы жауапкершілік жүгі жеңіл емес. Бұл науқанның ашық
таза әрі әділ өтуі бірінші кезекте бізге саяси күштерге тікелей байланысты. Саяси ұйымдар бір-бірінің және өзге партиялардың атынан ұсынылған кандидаттардың ар-намысына, қадір-қасиетіне және іскерлік беделіне нұқсан келтіретін мәліметтерді таратпауға, сайлау учаскелерінде тәртіпсіздікке жол бермеу үшін өзара жәрдемдесуге, үгіт-насихат кезінде заңнаманы және халықаралық стандарттарды ұстануға келісті. Жастарға өз ойын жеткізе алатындай жаңа платформалар қажет. Жастар үні жас кандидаттарды қолдау блогының өкілдері осылай дейді. Олар мәжіліс және мәслихат депутаттарының кезектен тыс сайлауы қарсаңында аталған блогтың жұмысы туралы айтты. Жастар үнінің мақсаты сайлауға қатысып жатқан қоғамдық пікірін ашық білдіріп жүрген әр саланың белсенді жастарына ақпаратты қолдау көрсету. Ешкімді бөліп жармайды, бастысы кандидат 21 мен 35 жас аралығындағы жас болуы тиіс. Блог өкілдері өз білімімен идеясымен ерекшеленген белсенділерге әлеуметтік желілер арқылы жаңа платформалар ұсынып, заманауи пікірталастар ұйымдастыратындарын жеткізді. Биыл жастарға мүмкіндік көп беріліп отыр, ниеттілер өте көп. Бірақ баршасының амбициясы барды, жұмысты жоспарда бар, бірақ осы сайлау барысында жұмысты қалай жүргіземін, қалай насихат жасаймын. Онда ешқандай платформа дайындалмаған, сондықтан бір кәсіби мамандарды, жақсы жұмыс істей алатын азаматтарды, ойын жақсы тиянақ жеткізе алатын азаматтарды қолдауға басты мақсат. Саяси науқанға бір ай уақыт қалды. Ал сіз сайлау учаскеңізді білесіз бе? Оны анықтау үшін не істеу керек? Тілшіміз Аружан Серік түсіндірді. Егер сіз Қазақстан азаматы болып, сайлауға дейін 18 жасқа толсаңыз, дауыс беру құқығы бар азамат ретінде өз дауысыңызды бере аласыз. Ол үшін алдымен сайлау учаскеңізді анықтап алу керек. Оны үйден шықпай-ақ онлайн түрде 4 жолмен білуге болады. Біріншіден сайлау.астана.кз сайтына кіріп, жеке сәйкестендіру нөмірін енгізу арқылы. Екінші тәсіл сайлау Астана бот Telegram каналы. Мұнда сайлау құқы бар азаматқа қажетті ақпарат жетерлік. Сондай-ақ Ай көмек бірыңғай байланыс орталығының 109 нөміріне қоңырау шалып, оператордан өзіңізге қажетті барлық ақпаратты ала аласыз және Smart Астана мобильді қосымшасын жүктеу арқылы да учаскені анықтауға болады. Мен үшін бірінші тәсіл ыңғайлы болғандықтан әкімшілік сайтына кірдім. Жеке сәйкестендіру нөмірімді енгізіп, табу батырмасына басып едім, сайлау учаскесінің нөмірі мен мекен жайы бірден шықты. Міне, сайтта көрсетілген сайлау учаскесіне келдім. Өздеріңіз көріп отырғандай, мектептің сыртында сайлау туралы хабарландырулар ілінген. 19 наурыз күні өзге сайлаушылармен қатар, мен де осы жерге келіп, азаматтық борышымды орындап, өз таңдауымды жасаймын. Бір ескере кететін жайт бар. Астана қаласында тіркелмегенде сайлау учаскесі көрсетілмейді. Егер сіз Елордада тұрсаңыз, бірақ басқа қалада тіркелген болсаңыз, онда арнайы мекеменің көмегіне жүгіну керек. Мекенжай мәліметтерін тіркеу, түзету және тексеру үшін egov.kz электронды үкімет порталының азаматтық, миграция және иммиграция, халықты тіркеу және тіркеу есебінен алып тастау бөліміне немесе азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына хабарласқан жөн. Аружан Ғалымжанқызы, Ернұр Қалелов, Астана Таймс. Түркиядағы қазақстандық құтқарушылар елге оралды. Жеке құрамның бірінші тобы Алматыға жеткізілсе, екінші лек бүгін түнде Астанаға ұшып келді. Оларды Түркияның Қазақстандағы елшісі мен төтенше жағдайлар министрі және әріптестері мен туған туыстары қарсы алды. Бірер минут бұрын Астана әуежайына Түркияға көмекке кеткен құтқарушылардың екінші тобы келіп қолынды. Бортта 60 құтқарушы мен иіс сезгіш иттер бар. Ал күтіп алушылардың қуанышында шек жоқ. Аяулымда сағына күткен әкесімен қауышты. Ол әкесін 12 күн көрмеген. Біз папамызды сағындық, және де басында қорықтық. Сосын папамен сөйлесіп, хабарласып тұрғаннан кейін уже кішкене не нормально жүргенін сезіндік. Сосын папам бүгін келді, мен өте қуаныштым. Түркияда 12 күн болған құтқарушы Біржан Байқұловтың әпкесі де оны асыға күткенін айтады. Турцияға барып, елге көмек жасап, келе жатыр. Соны үлкен қуанышпен күтіп, балашағымызбен бәріміз күтіп отырмыз қуанышта. Енді жүрегіміз ұшып кетейін деп тұр, шындығы керек. Кеттім дегенде бәріміз қосылып, ойбы жыладық. Жер сілкінісі деген өте қиын жағдай ғой, өте қорқынышты нәрсе. Дүниежүзілікке жақсылық тілеймін, тыныштық болсын.
Қазақстандық құтқарушылар Түркияның үш провинциясында, Нұрдағы, Газиантеп және Хатай қалаларында іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізді. Үйінді астынан 7 азаматты құтқарды, 88 мәйітті алып шықты. Оның 10-ы бала. Сондай-ақ 200-ге жуық адамға медициналық және психологиялық көмек көрсеткен. Түрік бауырлардың алғысы шексіз. Енді бұл азаматтар президент тапсырмасына сәйкес мемлекеттік марапатқа ие болады. К сожалению, это трагедия, которая моральды тұрғыда сіздерге оңай болмаған білемін. Атқарған істеріңіз үшін алғыс айтамын. Қандай қиындықтар болмасын, өздеріңізге жүктелген міндетті кәсіби тұрғыда орындап шықтыңыздар. Анадолу еліне бірінші болып көмекке асыққандардың бірі Қазақстан. Біздің құтқарушылар ең күрделі қираған объектілерде іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізген. Түркияда болған осындай қиын жағдайда қол ұшын созғандарыңызға алғысымыз шексіз. Сіздер өздеріңізге жүктелген міндетті абыроймен алып шықтыңыздар. Осындай кезеңде көмектескендеріңізді біз ешқашан ұмытпаймыз. Апат аймақтарында 100-ден астам құтқарушы жұмыс істеді. Жедел топтың құрамында Астана, Алматы қалаларының, Қарағанды және Ақмола облыстарының мамандары, сондай-ақ апаттар медицинасы орталығының медицина қызметкерлері бар. На крупных ауқымды апат аймағында бірінші рет іздеу құтқару жұмыстарын жүргіздім. Бұған дейін қираған үйлерде құбырларда жұмыс жүргізгем. Тәжірибем бар, бірақ адам шығыны көп аймақтарда алғаш рет жұмыс істедім. Құтқарушылар қиындықтарға берілмей, шаршағанға да қарамастан үздіксіз жұмыс істеуге тура келді дейді. Иттердің де көмегі зор болғанын жеткізді. Сосын жаңағы өзіміздің объекті, үлкен объект болды, ол объект полный құлап қалған үй, қосымды үй, жеті қабатты үй, таудай болып жаңа үйдің астына адамдар қалған. Ол жерде уже көмек керек болды, бір точканы аттық біз. Ол кезде ит өзінің мінез құлқысымен уже иіскеп қаза бастады да, келсем уже балалар айтты, сен жаңа үйдің жүрген жерден уже адам шығарды. Түркиядағы жер сілкінісінен 105 мыңнан астам ғимарат зардап шеккен. Жойқын жер сілкініс 41 мыңнан аса адамның өмірін қиды. Түркияның зілзаладан зардап шеккен аймақтарының көпшілігінде іздеу құтқару жұмыстары аяқталған. Тек Қахарман, Мараш пен Хатайда жалғасуда. Бірақ тірі адамдарды табу үміті сөніп барады. Сүндет Оралбеков, Бағлан Жангозин, Астана Таймс. Ал Бразилияда тропикалық циклонның әсерінен құрбан болғандардың саны артуда. Қазіргі ақпарат бойынша 36 адам қайтыс болған. Ондаған адам жоғалып кетті. Сан-Паулу штатында нөсер жауының соңы су тасқынына ұласқан. Қазір қауіп аймағы жоғары деген 5 муниципалитетте төтенше жағдай режимі жарияланды. Ондаған үй қирап, жүздеген тұрғын эвакуацияланды. Су құбырлары істен шыққан, жарық сөніп, ұялы байланыс жоғалды. Жағалаудағы елді мекендер мен көлік қатынасы үзілген. Құтқарушыларға әскери авиация көмектесіп жатыр. Үйінділердің астында тағы ондаған адам бар. Атыраудағы нөмірі 30-шы мектеп гимназиясы суға кетіп жатыр. Төбеден аққан қар суы салдарынан гипс блоктар құлап, оқушылар мен мұғалімдерге қауіп төндірді. Мектеп дереу қашықтан оқуға көшті, бірақ бұған ата-аналар қарсы. Онлайн оқу сапалы білім бермейді деген олар мектепке келіп қауіпсіз білім ғимаратын бөлуді талап етті. Алайда білім бөлімі басшысы су кепкен соң балаларды қайтадан қабылдаймыз деп отыр. Бүгін ертемен нөмірі 30-шы мектепке оқушылардың орнына ата-аналары келді. Наразы топ білім ордасындағы жағдайды өз көздерімен көріп, жағасын ұстады. Төбеден аққан судан сыныптарға кіру мүмкін емес. Гипс шабындыларының орны үңірейіп тұр. Ал дымқыл тартқан өзгелері әне-міне құлайтындай. Ата-аналардың айтуынша, бұл бірнеше жылдан бері қайталанып келе жатқан жағдай. Ремонт нам обещают уже тоже на протяжении 10 лет. Мектеп ғимараты салынғанда әубаста аймақтың климаттық жағдайы ескерілмеген. Бізге мектепті күрделі жөндеуге уәде бергелі 10 жыл болды. Бірақ мектеп әлі күнге апатты деп танылмай отыр. Өткен аптада электр желісі жанып кетті, қабырғадан тоқ соғып тұр. Осымен екінші апта балалар үйде оқып жатыр. Неге тиісті адамдардың өз жұмысын уақытында орындамағанының кесірінен балалар үйде оқу керек. 2000-нан астам бала білім алатын мектеп 2002 жылы демеушілік қаржыға салынған. Мектеп басшылығының айтуынша 5 жылдан соң сыр бере бастапты. Соңғы рет 2017 жылы шатырға күрделі жөндеу жүргізілген. Электр желісіне де зақым келгендіктен жарықта қоса алмай отырмыз дейді олар. Әкімшілік бәрімізде осыдан күрделі жөндеу жөнінде көмек сұрап отырмыз. Барлық құзырлы органдарға хат жазып отырмыз. Жыл сайын сұраймыз. Ешқандай жауап келген жоқ. Былтыр бердік, енді әзірше қаражат бөлінеді деді. Ал қалалық білім бөлімі басшысының айтуынша алдыңғы жылы мектепке зерделеу жүргізілген. Ғимарат апатты емес, күрделі жөндеуге жатады деген қорытынды беріпті. Былтыр жобалық сметалық құжаттама жасалған, енді мемлекеттік сараптама қорытындысын күтіп отырмыз дейді. Бұл мектептің жаңа төбе жабындысы, қазір төбе жабындысы жоқ. Басқаша салынған жобалық, жаңа шипермен немесе басқа
төбеде жоқ, сонтан төбеге қар жиналады. Негізі төбеде су ақып кететін өзінің арнайы несі жүйесі болған, соның барлығы бітеліп қалған себептен болу керек. Жобасы солай мектеп, оған ешкімнің кінәсі жоқ бұл жерде. Ата-аналар жағдайдың оқу жылының ортасында ушығуына бұған дер кезінде назар аудармаған шенділер кінәлі дейді. Балаларды қауіпті мектепке жібермейтіндерін айтады. Я не приведу своего ребенка, потому что мне... Мен баламды апатты мектепке жіберуден бас тартамын. Бізге жазбаша түрде баланың қауіпсіздігі мен денсаулығына кепіл болатындарын айтып, хат жазсын. Алайда қалалық білім бөлімі әлі нақты шешім қабылдаған жоқ. Өйткені осы маңдағы өзге мектептер үш ауысымда білім беріп жатқандықтан орын тапшы. Аймақта онсыз да оқу ғимараты жетіспейді. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау. Екібастұзда жылу қазандық тағы істен шықты. Бұл жолы жылу электр орталығының желілік құбырының тығыны жарылып кеткен. Салдарынан үш бірдей қазандықтың жұмысы тоқтады. Мамандар ақауды қалпына келтірді, бірақ мұздап қалған пәтерлер жылыр емес. Мектептерде де жылу мардымсыз. Оқушылар қайтадан қашықтан оқуға көшті. Тұрғындар жылтқышты көптеп қосуға мәжбүр. Соның салдарынан көп қабатты үй өртеніп кете жаздады. Өрт сөндірушілер 20 адамды сыртқа аман алып шықты. Оның төртеуі бала. Өртті сөндіруге 12 қызметкер мен 3 техника жұмылдырылды. Өрт сағат 10:21-де ақшалуында. Сағат 10:34-те жойылды. Құрбандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрттің себебі анықталды. Еліміздегі мектептерге түгел күзетші қою мүмкін емес. Бұл үшін қосымша қаржы бөлінуі керек. Қызметшілердің санын көбейту қажет. Ішкі істер министрлігі күзет қызметін бақылау департаменті басқармасы бастығының орынбасары Серік Құспанов осылай дейді. Оқушылар тиісті деңгейде қорғалмайды. Елімізде 7000-нан астам мектеп пен балабақшада лицензияланған күзет қызметі жоқ. Не только МВД, но и министерство. Еліміздегі барлық оқу орындарына күзетші қою үшін штат санын ұлғайту қажет. Бұл үшін бюджеттен қосымша қаржы бөліну керек. Қазірдің өзінде еліміздегі 3600-ден астам жеке күзетте 94000 адам жұмыс істейді. Оқу ағарту министрлігі, ішкі істер және төтенше жағдайлар министрлігімен бірге оқу орындарында қауіпсіздікті қамтамасыз етудің жол картасы бекітілді. Астанада 100-ден астам шетелдік автокөлік иесі бүгін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына келіп шағымданды. Даудың басы сол баяғы оң жақ тізгінді және конструктор көліктерді заңдастыру ережелеріне байланысты. Олар темір тұлпарларын не себепті тіркеуге келмейтінін білгісі келеді. Біздің талабымыз конструктор немесе ауада тұрған көліктерді заңдастырудың қалай жүзеге асатынына жауап алу. Біз қай тәртіппен жалпы қашан заңдастыратын жайлы нақты білгіміз келеді. Не кеден бойынша келмейді, не ол басқа елде есепте тұр. Тәртібі бойынша үш түрлі кезеңнен өтіп, төртіншіге келгенде өтпей қалып жатыр. 15 минут күтудің де қажеті жоқ. Бәрі толығымен толтырып жүктейсіз, жеке кабинетіңізге кірсеңіз қабылданбады деп тұрады. Тіпті қарастыруға да келмейді. Автокөлік иелерінің шағымдары бойынша заңдастырудың басты мәселесі көлікті шетелдік есептен шығару. Бәрінің басқа елге бару мүмкіндігі бола бермейтіні анық. Сол себепті жүргізушілер мұны қашықтан жасауға мүмкіндік беруін сұрайды. Ал жауаптылар мұндай мүмкіндік жоқ деп отыр. Десе де оң жақ рөлді көліктер мен конструкторлар мәселесін шешуге уәде берді. Правительство максимально принимает меры. Үкімет мәселен шешу үшін барынша шаралар қабылдауда. Әр елмен сұрақ екі жақты шешілуі тиіс. Яғни біздің ұсыныстарымыз бір жерде қабылданса, бір жерде қабылданбай қалуы мүмкін. Алайда бұл үкіметтің мәселесі. Конструктор көліктеріне қатысты заңнаманы өзгерту үшін бір жарым ай қажет. Бұл ұзаққа созылмайды, тек бәрімен келісім жасалу керек. Қызылжарда контрабандалық жолмен тасымалданған киімдер тәркіленді. Енді ол әлеуметтің осал тобына таратылады. Бұл туралы экономикалық тергеу департаментінің мамандары хабарлады. 2014 жылы Қазақстан арқылы Қытайдан Ресейге заңсыз жолмен тасымалданған ірі партияның жолы кесілген. Жүк көлікке тиелген сөмкелердің ішінде 50000 дана киім болған. Арасында ойыншықтар мен тұрмыстық заттар да бар. Тергеу тобы бірнеше жыл бойы жалғасып, соттың шешімі енді ғана жарияланды. Сот үкімімен тәркіленді. Келген айғақ заттар мемлекеттің меншігіне өтті. Киімдер жақсы сақталғандықтан құзырлы орган мамандары оны әкімдікке тапсыруды жөн көрген. Киімдер су жаңа көп жыл жатса да мүлдем ескірмеген. Қазір жергілікті әкімдік әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың тізімін дайындап жатыр. Біз бұл киім кешектің мақсатты таратылуын қадағалап отырамыз. Мұндай тәжірибе бізде алғаш рет болып отыр.
Елімізде 30 мыңнан астам адам Паркинсон ауруына шалдыққан. Жыл сайын олардың қатары тағы 2,5 мың науқаспен толғады. Бұл Альцгеймер ауруынан кейін әлемде ең көп тараған нейродегенерациялық кесел. Әлі күнге дейін дауасы табылмаған дерт туралы әріптесім айтады. Паркинсон ауруына шалдыққандардың мидағы нейрон қызметі бұзылады. Әдетте бұл дерт 55-65 жастағы адамдарда жиі кездеседі. Кеселдің ілмегіне ілінгендердің бірі 60-тағы Шара Мұқаш. Ол Паркинсон дертімен 20 жылдан бері күресіп келеді. Докторлардың дүзіммен дәрінің уақытында ішіп, схема мен ішіп, өзімді осында 20 жылға создырып, осында кейбір врачтар айтады, сізден даже білмейді Паркинсонник деп, шара деп, сөйтіп айты. Да, сондықтан мен өзімді врачтар мен беріліп, дәрілік доғдырлар мен қай уақытта не ішет, қай уақытта неге барады, соның мүдіртпен істегендіктен ба деп ойлаймын өзім. Паркинсонға шалдыққан науқастар еңбек қабілетінен айрылады. Өз бетінше жүріп тұруы қиындап, жүйелі сөйлей алмай қалуы мүмкін. Қазір елімізде Паркинсон мектебі бар. Бұл жоба арқылы науқастар ауру туралы толық ақпарат алады. Отымды ем-дом қабылдап, өмір жасын ұзартуға арналған жаттығулар жасайды. Түрлі үйірмелерге қатысады. Қазір бұл топ мезгілінен бұрын дүниеге келген сәбилерге арнайы киім тоқып жатыр. Осы арқылы өздерінің денсаулығын жақсартып, өзгеге де көмектесе алады. Консервативное лечение болезни людей с болезнью Паркинсона. Паркинсон дертімен күресу үшін ұсақ моторикасымен жұмыс істеу маңызды. Сол үшін біз ауруханада Паркинсон мектебін ұйымдастырдық. Нәтижесінде науқастар бір-бірімен танысып, үнемі байланыста болады. Өздерін жалғыз сезінбей, кез келген сәтте қолдайды. Өз тәжірибелерімен бөліседі. Қазір біздің клубта 40-қа жуық адам бар. Әзірге Паркинсон дертінен толық айығу мүмкін болмай тұр. Тек аурудың үдеуін баяулататын дәрілер ғана бар. Әлемде бұл кеселге шалдыққандар саны 4 миллионнан асады. Аружан Задабек, Олег Федоров, Астана Таймс. Тартл Фест жеңімпаздары мен жүлдегерлері 54 миллион теңге алды. Астанада Дара таланттарды қолдау қоры ұйымдастырған турникке тартылу бойынша турнир аяқталды. Оған елдің түкпір-түкпірінен 170-ке жуық мықты стрит-воркаутер жиналды. Гранд-финал қарсаңында ұйымдастырушылар Стартап Фестте жаңа әлемдік рекорд орнатылуы мүмкін деп сендірген еді. Сонымен рекорд жаңарды ма? Бұл сұрақтың жауабын Мерей Қалиасқар біледі. Былтыр турнир алғаш рет елімізде 20 өңірде өтті. Онда 9 салмақ дәрежесінде 7000-ға жуық қатысушы белтемірге тартылу бойынша бақ сынады. Өңірлік іріктеу кезеңінде Тараз қаласының тұрғыны турникке 50 рет тартылып, рекорд орнатқан. Бұл жолғы жарысқа да ниет білдіргендер аз болмады. 11 мен 51 жас аралығындағы спортты жанына серік еткен 161 азамат сынға түсті. 18 жасқа дейінгілердің арасында өскемендік ең жас қатысушы Мансұр Уәлиев турникке 36 рет тартылып, жеңіске жетті. 4 жасынан спортпен айналысамын. Армрестлинг, жеңіл атлетика және дзюдо спортына қатысамын. Мен спортты жақсы көремін. Осы турнирдің ұйымдастырына және қатысатыныма қуаныштымын. Мен отанымның патриотымын. Осы тартылуға, осы гранд финалға жартысы дайындалды. Ұйымдастырушылар бұл жоба жалғасын табатын және талантты жастарды әлемдік турнирге дайындау үшін арнайы жоспар әзірленіп жатқанын жеткізді. Ол спортшыларды біз қалай даму жолын жасаймыз, әлеуметтік лист жасап береміз, оның барлығы қарастырылған. Қордың басты мақсаты да осы жаңа тұлғалар шығару әртүрлі салада бұйырса ұйымдастырылып, осындай үлкен аумақты деңгейде әлі де көптеген жобалар ұйымдастырылатын болады. Бұл енді ең алғашқысы. Енді біреу керек қазір. Ал әлемдік рекордты турникке 52 рет тартылған тараздық Евгений Нам жаңартты. Гранд-финалдың жеңімпаздары стрит-воркаут бойынша әлем чемпионатына Қазақстан атынан қатысады. Мерей Қалиасқар, Ернұр Қалиялов, Астана Таймс. Бізге берген уақыт осымен тәмәм. Әрі қарай жаңалықтарымыздың орыс тіліндегі нұсқасын көріңіздер. Аман сау болайық.